Армысыздар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Аида Ахметбек. Елімізде тағы бір мереке күні пайда болды. Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен 10 тамыз Абай күні деп белгіленді. Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойы қарсаңында ұлы ойшылдың дүние есігін ашқан күнін атаулы мереке ретінде жариялау осы жылдың басты жаңалықтарының бірі. Өйткені Абай мұрасы күллі қазаққа ортақ құндылық. Қазақ халқы үшін өркениетке апаратын жол Абай жолы. Абай жалпы адамзаттық руханияттың ғаламшары, қазақ халқының даналығының тапқыр көрінісі. Сезімтал жүрегі деп мәлімдеді қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Әуезов өзінің әйгілі Абай жолы романының соңында. Мына Абайдың туған күні өз 10 тамызда ғой. Сол күнді атап арнап, Абайдың туған күні мерекесі деп ат бергені өте қуанышты. Сондықтан Абайдың енді шығармаларының бір ерекшелігі өте терең ойлы, керемет мазмұнды шығармалар. Мен енді өзі өмір бойы Абайдың шығармаларын оқып, түсініп жүргенде түйген екі мәселем бар. Біріншісі ол Абай данышпан ақын ретінде сондай мәдениеттің уәкілі ретінде терең ойлы, бірден соған қарамай бірден оқығанда оңай жатталады, ойда қалады, адамға бағыт береді. Сондай бір өзінің ішкі күші бар Абайдың сөздерін. Ал енді Абайды дәл туған күніне алып кеп, әлгіндей әдебиеттің, мәдениеттің мерекесі қойғанына өте ризамын. Енді халыққа қызмет көрсету орталығына, сондай-ақ авто халыққа қызмет көрсету орталығына тек 10 күнде бір рет кезек алуға болады. Сарапшылардың айтуынша бұл мәжбүрлі шаралар. Олар көптеген қазақстандықтардың бірнеше рет және бірнеше күн қатарынан кезекке тұратындығын анықтаған. Осыған байланысты басқа азаматтар бірден мамандарға жүгіне алмайды. Енді халыққа қызмет көрсету орталығына кезекті брондау кезінде қызмет алушылар кезек алуға болатын бос уақытты көре алады. Бұрын бос орын жоқтығына қарамастан, брондау тізімінде барлық уақыт көрсетілетін. Бұл қызмет алушылар үшін қолайсыздық туғызып, мәзірден қайта шығып, бос уақытты қайта іздеуге тура келетін. Бір адамның бірнеше уақыт аралығын бірден брондау мүмкіндігі де шектелді. Енді азаматтар 10 күнде бір рет қана брон жасай алады. Бұл ретте халыққа қызмет көрсету орталығы мен авто халыққа қызмет көрсету орталығына жасалған брон бөлек-бөлек есептелмейді. Яғни қызмет алушы 10 күн ішінде халыққа қызмет көрсету орталығына да, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына да кезекті онлайн қоя алады. Қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталықтарына қызмет алушылар 10 күнде бір рет жаңағы талон брондай алып кезекті. Ол бұны кіргізген себебі, бұндай өзгерістердің кіргізген себебі бір кісімен бірнеше күнге қатарынан талонды кезекті брондай алатындай мүмкіндік болмас үшін сондай жасаған. Себебі кейбір кісілер бар, неше күнге қатарынан талонды кезекті брондап келмейді бізге. Сол себептен жаңағындай осындай былайша айтқанда өзгерістер кіргізді. Және бұл өзгеріс жаңағындай әсер етпейді. Автоцон дейді ғой жаңағы біздің көлік тіркейтін және көлік жүргізушісі куәлігін алатын цонға. Және біздердің жай халыққа қызмет көрсету орталықтарына екі брон жасай алады. Сонымен қатар қазіргі таңда кезекті бронды ауыстыратын функция бізде жаңағындай пайда болды. Ол белгілі бір күнге қызмет алушы талон кезекке қойып қояды, бірақ сонымен бір қатар бір шаруалары шығып тығыз жағдайда бізге келе алмағандықтан ол кісі басқа күнге брон жасап, жаңағы бронды басқа қызмет алушыларға босата алады.
жанагы кызметти тиркеу ол ИГОВ сайтында жана Telegram бот, ИГОВ КИЗЭТ бот сайттарында сеге болады. Сонымен қатар егов.кз порталында кезекті қайта брондаудың жаңа функциясы іске қосылды. Егер азамат алдын ала жасаған броны бойынша қандай да себептермен халыққа қызмет көрсету орталығына бара алмаса, кезек уақытын қайта белгілеп, пайдаланбаған брон уақытын босата алады. Автохалқа қызмет көрсету орталығына жүгінуші азаматтарға көлікті қайта тіркету қызметі қажет болса, брон көлікті сатушы азаматтың атында болу керектігін ескертеміз. Аталған шаралар брондау сервисіндегі кезекті азайтуға және неғұрлым көп азаматтың қызмет алуына жағдай жасады. Аталған өзгертулерді азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының бастамасымен егов.кз порталының операторы ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамы жүзеге асырды. Бұған азаматтарға арналған үкіметке қызмет алушылардан келіп түскен өтініштердің анализімен онлайн түрде кезекке тұруды техникалық жақсарту қажеттілігін анықтаған фокус-топтың тестілеу нәтижелері негіз болды. Сондай-ақ бір жұмыс күні ішінде бір ЖСН иесі үшін қызметтердің екі түрін брондау мүмкіндігі жасалды. Олардың бірі құжаттандыру қызметімен байланысты. Мысалы, егер бұрын азамат бір күнде бір ғана қызмет түріне брон жасай алса, мәселен, жеке куәлік қызметі бойынша, енді сол күні одан өзге қызмет түрін алу мүмкіндігі бар. Сонымен қатар енді егов.кз қолданушылары электрондық үкімет порталындағы жеке кабинетінде тапсырыс берілген кезегінің мәртебесін көре алады. Естеріңізге сала кетейік, төтенше жағдай аяқталғаннан кейін Қазақстанның халыққа қызмет көрсету орталықтарында онлайн түрде қолжетімсіз, тек қағаз жүзінде көрсетілетін қызметтерді алуға болады. Ол үшін халыққа қызмет көрсету орталығына кезек уақытын алдын ала, яғни egov.kz порталы немесе egov.kz бот эко телеграм боты арқылы брондау керек. Бұл азаматтардың көптеп жиналмауы мен вирусты жұқтыру қаупін азайтуға бағытталған шаралар. Айдахметбек, Дәулет Айтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Жақында аймақтың денсаулық сақтау мекемелері медициналық кеңестер алғысы келетіндердің барлығын қабылдай бастауды қолға алады. Сондай-ақ шектеулі карантиндік шараларына байланысты кейінге қалдырылған науқастарды госпитализациялауға кіріспек. Жоспарланған халыққа медициналық көмек кезең-кезеңмен қалпына келтірілетін болады. Бұл туралы онлайн брифинг барысында Шығыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ильяс Мұхамеджан айтты. Оның айтуынша, қазірдің өзінде медициналық көмек көрсету жоспары жасалынған. Напоминаю, что в нашей области онкологиялық, психологиялық және психиатриялық көмек, фтизиатрлық көмек және гемодиализ, онкогематология, сондай-ақ паллиативті көмек өз жұмысын жалғастырған атап өткім келеді. Шығыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, аймақтағы медициналық қызметтерді қалпына келтіру үшін бір қатар оң көрсеткіштер қажет. Бүгінгі күні Шығыс Қазақстан облысында барлығы 6856 коронавирустық індеттің жағдайы тіркелген. Өткен тәулік бойы 122 жаңа жағдай тіркеліп, оның 72-сі клиникалық симптоммен, қалған 50 жағдайы симптомсыз вирус тасымалдаушыларда анықталған. Сонымен қатар бір тәуліктің ішінде 24 адам жазылып шығып, 88 симптомсыз тұрғын карантиннен шықты. Осы уақытқа дейін коронавирустық инфекция шалдыққан 3700 науқастың 2654 азаматы толықтай жазылып шықты. Ол біздің ауырған науқастың 72%. Сонымен қатар 3097 симптомсыз науқастардың ішінен 2261 науқас инфекцияның клиникалық түріне шалдықпай үй карантиннен босатылды. Алдағы уақытта облыстағы барлық медициналық ұйымдар кезең-кезеңмен жоспарланған құжатпен танысады. Мұның бәрі тиісті дезинфекциялық өндіруден кейін басталады деп жоспарлануда. Сонымен қатар жоспарлы медициналық көмекті қажет ететін облыс халқы оны толық көлемде ала алады. Айдахметбек, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Семей аймағының сот медициналық сарапшыларының заманауи оқу полигонында біліктілігін арттыруға мүмкіндігі бар. Ол Әуезов қалалық полиция бөлімінің негізінде ашылды. Бүгінгі таңда бұл криминалистикалық полигонда біздің жас мамандар, тергеушілер, криминалистер өздерінің
кәсіби деңгейін жоғарылату мақсатында практикалық сабақтар өту мүмкіндігі бар. Осы полигонда біз далада, үй-жайларда оқиға болған жерге қарау жүргізу әрекеттерін жүзеге асырамыз. Бұл полигонда оқу-жаттығу сыныптары орналасқан, сол жерлерде теориялық сабақтарды өткізу мүмкіндігі бар. Карантин жағдайында да Семей гарнизонының саперлік бөлімдері өз біліктіліктерін жетілдіруде. Барлық сабақтар жаттығу алаңдарында, полигондарда, қалашықтарда, сондай-ақ арнайы жабдықталған кабинеттерде өткізіледі. Жаңадан келген сарбаздарды дайындау жұмыстары инженерді қамтамасыз ету міндеттерін орындауды жүзеге асырады. Біріншіден жеке құрам барлау саласында теориялық дайындықтан өтеді. Ол аудиторияда және тактикалық саптық сабақтарында басталады. Онда инженерлік барлаудың құралдары зерттелінеді. Мина детекторлары, тазарту жинақтары, оптикалық құрылғылар және барлау жүргізудегі бақылаушының міндеті. Қазіргі таңда мамандық бойынша дайындықтың аяқталу сатысында атыс жаттығулар өткізіліп жатыр. Әрқайсысы осы мамандықты толықтай меңгеріп шықты деп айта аламын. Барлығына жақсы деген баға қойылды. Ол ғана емес, барлық жаттығу бойынша сарбаздарға жақсы деген баға қойылды. Жеке құрамның физикалық дайындығы керемет. Сегодня вот стрельба. Оқу және теориялық бөліммен танысқаннан кейін жеке құрам барлық белгіленген стандарттарды орындай отырып практикалық сабақтарға көшеді. Әскери дайындыққа сәйкес инженерлік саперлік бөлім мамандық бойынша дайындықтан өтуде. Сапер болу оңай емес әрине, бұл үлкен күш-жігер дайындықты талап етеді. Айналаңа мұқият қарауың тиіс. Біздің мақсатымыз нағыз өз ісінің шеберлерін дайындау. Әскери қызметкерлерге өз мамандықтарына сәйкес оқу нәтижелері бойынша нұсқаулар мен тиісті бағалар берілді. Ергетілі оқыл Әсел Айдар, Шығыс өңірлік қолбасшылығының баспасөз қызметінің қолдауымен. Енді азаматтар темекі шегетін орынды таңдағанда абай болу керек. Қазақстанда бұған тыйым салынған жерлердің тізімі кеңейтілді. Жабық автобус аялдамаларында, ойын алаңдарында, метро және жер асты өткелдерінде электронды темекі, кальян және темекі өнімдерінің барлық түрлерін шегуге тыйым салынады. Сонымен қатар темекі мен кальянға арналған түрлі қоспаларды 21 жасқа толғаннан кейін ғана сатып алуға болады. Сатушылар жеке құжат талап етуі тиіс. Тағы бір жаңалық, темекі мен кальян қоспаларын сөрелерге шығаруға болмайды. Бірақ бұл ереже келесі жылдан бастап күшіне енеді. Естеріңізге сала кетсек, рұқсат етілмеген жерде темекі шеккені үшін айыппұл салынуы мүмкін. Айыппұл мөлшері екі есе дерлік ұлғайтылып 42 мың теңгені құрайды. Ергетілі оқыл Әсел Айдар. Ұлы, әйгілі, құрметті. Келесі сюжет кейіпкерінің есімі араб тілінен аударылғанда осындай мағына береді. Сонымен таныс болыңыздар, Семей қаласының тұрғыны Мұхтар Сапаров, әлеуметтік суретші, карикатурист. Суретшілікті жаны қалаған музыкант Мұхтар Сапаровты достарымен таныстар осылай атайды. Қалалық мәдениет сарайында, филармонияда, әскери бөлімдердің оркестрлерінде 12 жыл жұмыс істеген ол, жанын тек музыкадан ғана емес, сурет салудан да көріп, оны алдымен сүйікті хобби ретінде қабылдап, артынша негізгі кәсібіне айналдырған. Қазақстанның бірнеше аймағындағы бұқаралық ақпарат құралдары басылымдарының тапсырысы бойынша, ол қазір газет беттерін әрлеп, көркем өнерпаздар театрларының қойылымдарын жасайды. Сурет салуды енді бала кезден бастадық. Өзге бүкіл балалар сияқты партадан дәптерінің ең артына бастап, шимайлап және мұғалімдерді сыртынан мазақ ретінде сала бастадық. Сол мазақ ретінде, юмор ретінде, қалжың ретінде әлі күнге дейін жалғастырып келеміз. Бірақ кішкене басқа форматта ауыстық. Және де студенттік кездердегідей онда да біраз күрделі тақырыптарға сурет сала бастадық. Бірақ онда да жай суреттер емес, кішкене мағыналы суреттерге көштік. Өткені мағыналы сурет әрқашанда басқа қасындағы достарға, үлкен адамдарға да әсер ететін байқадым. Ал жай суреттер болса, сол жерде көміліп, ертең қоқысқа айналуы мүмкін. Мұхтар өзін таңқалдыратын оқиғалар мен өзекті мәселелерді сурет тілімен бөлісуге дағдыланған. Біздің кәсіби емес суретшіміз халықты әріптер тізбегі емес, көрнекті бейне қызықтырады деп санап, өз карикатураларын әлеуметтік желіге жүктеп отырады. Шығармашылық идеялар аяқ асты ойға келе қалады, дейді ол. Мысалы, мына суретте шашын қиып тұрған адам бейнелеген, бірақ шаштың орнында орман. Табиғатқа осылай жанашырмыз, деп жазылған жұмыс астында. Басында жай Семейдің көрікті жерлерінен ғана сала бастадым, бірақ көрікті жерлерінен бөлек, былай қарасаңыз, басқа жағыда қырлары да бар. Халық көп байқамайтын, жоғары жақ көп байқамайтын, соны жаңалық сияқты ретінде қолданып, соларды сала бастағаннан адамдар көзіне түстік. Сол карикатураға айналып, көбінесе суреттер Семейдің минусы мен плюсы жақсы, жамандығын айырып, солай сурет сала бастадық.
Қаламыздың әлеуметтік желілерінде 400-ге жоқ суреттер мен дәл сонша басылымдар бар. Біздің қонағымыз сурет ол өнер, ал өнер шектеуді білмейді деген қағиданы ұстануда. Зазира Маликова, Дәулет Айтқазинов, ТВ6 телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.